далам әлі жасыл желек жамылмаған, алыс сапар асқар таулар, асулар көп алынбаған. Үржарымның шетіндегі аядай бір кішкене көлшікте екі аққу бірер күндеп мекендеп дамылдаған. Көктемгі ала шапан жер бетінен, қос аққу айналайын келбетіңнен. Самал желдің қозғаған толқынына екі жүрек бір жүрек боп тербетілген. Паш еткен мәңгілік махаббатпен адалдықты, сыңарымен алға ұшар қадам мықты. Жұптарың ешқашанда жазылмасын, жаратқаным жолатпасын жамандықты. Қос аққу сапар шеккен алыс жолдың ұзағына, айдын шалқар мекеніне жұмағына. Қанаттарың ешқашында талмасыншы, түспеңдерші зұлымдықтың тұзағына. Жалғыздық жарасқан ғой жаратқанға, тіршілік атаулыны жер бетіне таратқанда. Жан жануар адамзатты сыңар қылып, бір жүректі бір жүрекке қаратқанда. Бақ қонсыншы келешек үржарыма, жастарымыз сыңар тауып асыл жар құшарына. Мына аққулардай бұл ғұмырда қатар жүзіп, өмір деген алыс жол алыс сапар ұшарына. Қос аққуды тербетеді дала таңы, шат күлкімен оянсын бала таңы. Бір қолымен тербетсе тал бесікті, бір қолымен тербетер әлемді алақаны. Аққуларым бір кішкене көлшікті саялаған, бірін-бірі әрбір сәт аялаған. Мәңгілік махаббаттың символы боп, еш уақытта сыңарына жылулығын аямаған. Бұл көлшік үлкен жолдың тұсындашы, аққуларым жылда осы жолмен ұшыңдаршы. Уа достарым, бір сәтке көңіл бөліп, үйдегі сыңарыңды аялап құшыңдаршы. Аман болсын қастағы сыңарымыз, бәйтерек қабырғамыз шынарымыз. Қиындық пен қызықты бірге кешіп, бір жастықта қартайып, бірге көз жұмарымыз.